Құрылыс саласында ерен еңбек етіп, облыстың дамуына сүбелі үлес қосқан Қадыр Көшенов, Түркістан облыстық мәслихатының ұйғарымымен, Түркістан облысының құрмет грамотасымен марапатталды. Еңбек жолын қарапайым құрылысшыдан бастап, құрылыс бригадирі, құрылыс материалдарымен жабдықтаушы, бас механик, инженер құрылысшы қызметтерін атқарған. Өзінің кәсіби іскерлігін жас мамандарды еңбекке баулу жолында көп жұмыстар атқарды. Өзінің 42 жыл еңбек өтілімін құрылыс саласына арнап, облысымыздың әлеуметтік-экономикалық және құрылыс саласының дамуына елеулі үлес қоса білді. Темір жол саласында атқарған еңбектері де бір төбе. Бүгінде бейнетінің зейнетін көріп отырған ақсақалға лайықты құрмет көрсетілді. Көшен Қадыр темір жол саласында жұмыс істеген. 33 жыл, 34 жыл жұмыс істеді. Сол Аллаға шүкір, соның еңбегін бағалап, грамоты беріп жатырмына Түркістан облысы әкімдеріне рахмет. 5-11 қыз өсіріп отырмын, олардан немере көріп отырмыз. Құдайға шүкіршілік тоба.